Ал қазақстандық дәрігер невролог Асхат Мұқышев Бостондағы Гарвард университетінде бұлшық ет ауруларын жан-жақты зерттеп асқынудың алдын алатын әлемдегі алғашқы заманауи құрылғыны құрастырып жатыр. Медицинаға жаңа аппараттарды енгізуді көздеген ғалыммен тілшіміз Нұрбек Бекен кездесті. Астанада 9 жыл дәрігер мамандығын меңгеріп, 3 жылдың көлемінде Алматыда еңбек еткен Асхатты ел арасында бұлшықет ауруларының айрықша көбейіп бара жатқаны алаңдатады. Осы мақсатта ол биыл мұхит асып біліктілігін шыңдауға білек сыбана кіріскен. Қазір ол Гарвард университетінің базасында осы ауру түрлерін терең зерттейтін жаңа құрылғыны құрастыруды қолға алған. Соңғы 4 жылдың ішінде Қазақстанда мысалы бұлшықет ауруларымен ауыратын балалардың ересектердің сандары артып барады. Ең бастысы 2 жылдың ішінде, 2 жыл көлемінде бізде ем пайда бола бастады. Қазақстан Республикасының көмегімен ол емді мысалы бізде тегін алады балалар. Қиын жағдай болып тұрғаны, біз осы бұлшықет ауруларымен ауыратын адамдарды мысалы қарай алмаймыз, қаншалықты жақсарып бара жатқан немесе қаншалықты симптомдарының мысалы өскенін. Яғни бізге белгілі бір аппараттар зерттеу құрылғылар керек болатыр. Мен осы Бостон қаласында Гарвард Медикал Скулда 3 аппаратты зерттеп жатырмын. Әлем бойынша алғашқы сондай аппаратты құрастырып жатырмыз. Асхаттың айтуынша, бұлшықет ауруларының негізі генетикалық өзгерістерден болады. Әлемде осындай туабітті дерт 100 мың адамның 50-інде кездесуі мүмкін. Дерт белгілерін дер кезінде байқап, тиісті ем жасалмаса, баланың өміріне қауіп төнеді. Сондықтан мұндай құрылғылар отандық медицина саласына аса қажет. Қазақстандағы мақсат, яғни бізде дорожная карта деген бар, бұлшықет аурулары, нерв бұлшықет аурулары бойынша. Сол бойынша бізде финансирование өте үлкен. Соған байланысты жаңа құрылғыларды біз барып сол жаққа енгізуімізге болады. Тек қана Қазақстанға ғана емес, жалпы Орталық Азияға да соны енгізуімізге болады. Яғни дәріні бергеннен кейін қаншалықты дәрі жақсы әсер беріп жатқанын көреміз. Қазіргі таңда бұлшықет дистрофобиясы ауруларын анықтайтын жаңа аппараттың прототипін тәжірибеден өткізуге Бостондағы 2 аурухана бірлесе кіріскен. Онда 120-ға жуық науқас сынамадан өтіп жатыр. Алдағы уақытта құрылғы оң нәтиже берсе, ол да отандық медицинаға олжа болмақ. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Бостоннан.